Бүгін Астанада Экспо 2017 халықаралық көрмесіне қатысатын бірнеше елдің комиссарларына павильондар қолданысқа берілді. Бес мемлекеттің комиссарлары тиісті құжатқа қол қойды. Алғаш болып ғимарат кілтін иеленген мемлекеттер қатарында Қытай, Франция, Германия, Венгрия мен Түркия бар. Салтанатты жиын барысында қатысушылар өз жоспарымен бөлісіп, стендтерін көрсетті. Сондай-ақ Франция мен Қытай комиссарларына Экспо қалашығында орналасқан пәтердің сертификаты табысталды. Бүгіннен бастап олар халықаралық көрмеге дайындығын жүзеге асады, жүргізе алады. Қалашық аумағы толығымен қоршауға алынған, жауапты ведомство өкілдері мұндағы қауіпсіздік деңгейі өте жоғары болатынын айтып отыр. Барлық пәтерлер қажетті жиһаз және тұрмыстық техникамен жабдықталған. Алдағы уақытта барлық 113 павильон қолданысқа беріледі. Айта кетейік, халықаралық Экспо көрмесінің басталуына 8 ай уақыт қалды. 105 ел шараға қатысатынын ресми түрде растады. Завершено строительство 5 ключевых объектов выставки. Экспо көрмесінің 5 басты ғимаратының құрылысы аяқталды. Олардың қатарында халықаралық павильондар, 1374 пәтерден тұратын Экспо қалашық, Экспо кеңсе, ішкі істер бөлімінің ғимараты мен энергия зерттеу орталығы бар. Бұл нысандардың жалпы аумағы 482000 шаршы метрді құрайды. Құрылысқа еліміздің барлық өңірлеріндегі 300 отандық кәсіпорын жұмылдырылды.